Ağabeyim yeyin burası, sen yedin mi, nemesi bir sürgünü? Bir sürgünü? Менин келим жүргенде ұшайдың жүзім алған жоқсың. Сахнада Астанадан арнайы келген қонақтар, Қазақ ұлттық университетінің 4-ші курс студенттері, өңірге гастрольдік сапармен ат басын бұрған 12 жас театр және кино актері мамандығы бойынша білім алуда. Дипломдық жұмыстарын қорғау негізінде басталған сапар бүгінде өз мәресіне жетіп қалды. Бұндай тәжірибелік жұмыстар қаламызды бір емес, бірнеше рет өткен дейді Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ сазы драма театрының көркемдік жетекшісі Дәурен Тойбазаров. Келіп жатқан мақсаттың өзі үлкен кәсіби профессионал театрдың арасындағы екі мекеменің арасында үлкен қарым-қатынас, тығыз байланыс орнату. Бұл бірінші ғана тәжірибеміз. Былтырғы ағымдағы жылда бізде Сайлау Каниевтің курсы бітіруші түлектер арнайы келіп, осылай бір күнде екі бірдей спектакльдерін, қойылымдарын қойған. Және де осы жас бітіруші мамандар, енді 5 минутсыз актер ғой, олар болашақта біздің театрмен танысып, көріп, ертеңгіне мамандық кім қай жаққа барады деген үлкен сұрақ тұрады. Сондықтан біздің театрға қызығушылық танытып, ертең осы театрда жұмыс жасасақ деген ұсыныстар болып жатса, біз оны құлағып қабылдаймыз. Жалпы өнерпаздардың қоржынында 7 қойылым бар. Бүгін 2 қойылым көрермен назарына ұсынылды. Біріншісі Қозы көрпеш Баясұлу трагедиясы, ал екіншісі Гогольдің үйлену комедиясы. Комедия неке төңірегінде өрбейді, бірақ ешкім ешкімге ғашық емес, махаббаттың ізі де жоқ. Мұнда дворянға күйеуге шығуды армандаған көпес қызы Агафья Тихоновна жайлы баяндалады. Ең бастысы жиналған қауым қыран топан күлкіге қарық болды. Актерлердің шебер ойыны мен қызықты диалогтар комедияға өзіндік нәр беріп, көрерменге жақсы көңіл күй сыйлады. Бұл спектакльде менің образым Балтазар Балтазарович Живакин екінші. Бұл негізі бұл спектакльді алып келген себебіміз бұл комедия. Сондықтан да бұл андай біздің өнер университетінің деңгейін, мысалы биылғы мектеп бітіріп жатқан түлектерді осы өнер университетіне тарту үшін өте ыңғайлы қойылым болғандықтан осыны алып келіп отырмыз. Бұл ол спектакльде мен Қарабайдың рөлін ойнадым. Қатыгез әке Қарабайдың. Тақырыбы махаббат дастаны. Ұлы махаббат дастаны енді лиро эпостық жырдың негізі бойынша дүниеге келген шығарма ғой. Өнер жолы ұлы жол. Бұл мамандыққа жүрегінде түгі бар жандар келеді. Ал театрдың орны бір төбе. Нағыз өнер ордасында бәйгеге қосқан жүрек аттай үнемі өз-өзіңді қамшылап отыруға жет. Бұл салада 34 жылдық тәжірибесі бар Қымбат Тілеуова өнер университетіне түсу үшін қандай талап қойылатындығын айта кетті. Театр өнері енді өте үлкен талап қояды жастарға, өйткені оған үлкен дайындықпен келу керек. Қазіргі актерларға қойылатын талап өте үлкен, өйткені интеллект болу керек, тіл таза болу керек. Біз енді қазақ тілінде қазақ театрына дайындаймыз ғой. Сондықтан тілді білу керек қазақ тілін, тілі таза болу керек. Яғни бүкіл әріптердің бәрін таза айту керек. Дауыс болу керек. Дауыс болғанда слух, музыкальный слух дейді ғой. Музыкальный слух болу керек обязательно. Көрермен ретінде келгендердің дені оқушылар. Бұндай қойылымдар өңірімізде бөлек Астана, Көкшетау, Қарағанды қалаларында да өткізілген. Ақжүніс Мұхатай, Вадим Ударисов, МТРК.